Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін сіздермен біз презентация құру. Яғни презентация құру үшін бізге PowerPoint бағдарламасы қажет. PowerPoint бағдарламасымен бүгін танысамыз, оны қалай іске қосамыз және жасалған материалымызды қалай сақтау керегін үйренеміз. Онда сөздіктерді қайталайық. Құру, создать, create, презентация, presentation, slide, slide. Бұл бағдарламада біз, сендер күнделікті аш сабақта, немесе телевизорда, жарнамаларда көріп жүрген видеороликтерің, суреттерің, барлығы осы бағдарламада жасалған. Осы бағдарламаны іске қосу үшін біз келесі команданы орындаймыз. Пуск, все программы, Microsoft Office болмасын ашамыз. Оның ішінде Microsoft PowerPoint бағдарламасын шертеміз. Алдымызда PowerPoint терезесі ашылды. PowerPoint терезесі 6 бөліктен тұрады. Бірінші тақырып жолы, екінші қатар, яғни слайд, главная деген батырмалары бар қатарымыз. Бұл бізде мәзір жолы. Заголовок слайда бұл слайд алаңы. Бір деп тұрған қатар құрылым қатары. Ал соңғы қатар бізде ол қалып күй қатары. Енді слайд құру үшін біз алдымен создать слайд, яғни слайд құру батырмасын басамыз. Ол кезде бізде терезелер автомат түрде қосылып кете береді. Макет батырмасын басып, өзімізге ұнаған терезені таңдап, мысалға 3-ші сынып. Менде ағылшынша тұр екен. Тілін ауыстырамыз. 3-ші сынып. Бұл жазған жазуымыздың түсін өзгерте аламыз, пішімін, көлемін өзгертуімізге болады. Және бұл жерде біз суреттер қоя аламыз, видеороликтер қоя аламыз. Яғни өзіміздің қажетімізге сай безендіріп, іс-қимылдар беріп, аудио жазбалар жазып, безендіреміз. Жасаған слайдымызды сақтау үшін файл, сохранить как батырмасын басамыз. Өзіміз алдын ала ашып қойған болмамызға барып, мысалға 3-ші А сынып. Осы жерге сохранить батырмасын басамыз. Біздің жұмысымыз сақталды. Ал онда балдар тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма, яғни презентация дегеніміз не, жаңа слайд қалай құрылады, жасалған презентация не үшін сақтау керек. Осы сұрақтарға жазбаша жауап берейік. Екінші тапсырманы, егерде үйлерінде компьютерлерің болса, осы тапсырманы орындап көріңдер. Егер болмаса, қажет емес. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сабақта өздеріне ұнаған 2 нәрсені жазыңдар, және өздеріне ұнамаған немесе түсініксіз болған 1 нәрсені жазып кетіңдер. Үйге тапсырма, үйде орындайық 95-ші бет, сөздік жаттау, анықтамаларды жаттау, және білгенге маржан, міне қызық тақырыпты жазып қояйық. Жақсы, сау болыңдар.